Kıymetli magistrantlar, biz öten ders sabahında ilmi stilde kalıplaştırma yolları adlı takırıpta başlaganbız. Takırıp boyunca biz alğaşkı iki meseleni karastırganbız. Üçüncü, törtüncü meselelerde osı bugünkü baskosuğumuzga kaldırganbız. Yani bugünkü ders sabahında biz өткен дәрісімізді жалғастырамыз. Соған байланысты қарастырылатын мәселелер: үшінші, ғылыми стильдің сапалық белгілері; төртінші, ғылыми стильдің жіктелуі және ерекшеліктері. Әдетте ғылыми стильдің ең басты үш түрлі сапасы айтылады: бірінші, логикалық; екінші, айқындылық; үшінші, дәлдік. Мәтінде берілетін ойдың жүйелі орналасып, оның берік мағыналық байланыстарының болуы логикалық деп есептелінеді. Ал айқындылықтың мәнісі үлкенді кішілі пікірлердің түсінікті қабылдануы, осылайша түсінікті болуы, сөздің өз мағынасында қолданылуы, екіұшты мағынаның туындамауы, ойдың нақтылы жеткізілуі. Дәлдік ол ғылыми еңбекте сөз мағынасының бейнелі түрде жұмсалуын қолдамайды. Демек, сөздің эмоциялық бояуының ғылыми стильде қолданылмағаны жөн. Ғылыми стильді ғылымдық тегіне немесе циклына байланысты физика-математикалық стиль және қоғамдық саяси стиль деп бөлінетінін кейбір зерттеушілер атап өтеді. Бұл жағынан алып қарағанда біздер үшін, яғни тарихшылар үшін, әрине қоғамдық саяси стиль келеді. Бірақ көптеген зерттеушілер осылай бөлуді әлі де нақты емес деген пікірлер айтады. Бұл алдағы істердің жемісі болып табылмақ. Ұлттық тілдің функционалдық саласы болып табылатын ғылым тілінің негізгі арқауы термин. Басқаша айтқанда, термин ғылымдағы орталық ұғым, түп қазық ұғым. Қазіргі кезде мамандық тілінің тілдік емес ерекшеліктері барған сайын күшейе түсуде. Мысалы, салалық ғылымдар тілінде формула, сызба, символ, схема, сурет тағы басқалар. Тағы басқа да бейвербалды таңбаларды қатары көбейе түсуде. Тіпті ғылымның белгілі бір саласының өзінде әлденеше тармақтар пайда болып, олар өздерінің терминдік элементтер жүйесі арқылы бір-біріне алшақтай түсуде. Бұл бағытты кәсіби-центристік бағыт деп атауға болады. Ғылыми дискурс негізінен қарым-қатынастың жазба түрінде жүзеге асады. Ал ғылым білім саласындағы жаңалықтар негізінен алдымен ғылыми мақалаларда жарияланады. Қазіргі кезде ғылыми дискурстың ауызша түрі жиналыстардың, ғылыми конференция, семинар, дөңгелек үстел, симпозиум тәрізді түрлерінің өтуімен байланысты бұрынғыдан гөрі жанданып, ғылымдағы ауызша сөздің рөлі арта түсуде. Ғылыми мәтіннің лексика фразеологиялық жүйесі терминдер, ғылыми атаулардан, бейтарап лексикалық бірліктерден тұрады. Жалпылама тілдегі бейтарап көп мағыналы лексикалық бірліктер дара мәнде қолданылады. Мұндай бір мәнділікке түптеп келгенде есептеймін болып табылады. Бірінен саналады, санаймыз, нәтижеге қол жеткізуге болады. Тағы басқа тәрізді штамптардың қолданылуын жатқызуға болады. Бұларды реципиент бір нәрсенің санын, есебін, болжамын, табылғанын көрсету мағынасында емес, белгілі бір нәрсе жайында тұжырымға, қорытындыға келу деген мағынада түсінеді.
Міне соған байланысты реципиент ғылым саласында болмаса да мәтіннің ғылыми сөзге жататынын ажырата алады. Ғылыми мәтінде сөз желісі логикалық жүйеге бағынады, өзара бірімен бірі байланысты арнаулы ақпараттар баяндалады. Сөз сипаттау түрінде болып, дәлдікке ерекше мән беріледі. Мұның өзі ғылыми дискурстың мамандандырылған ақпарат беру, қабылдау жағынан өзге де коммуникацияның түрінен, яғни көркем дискурс, публицистикалық дискурстан ерекше екенін көрсетеді. Бірінші жақтық тұлға бейтараптанады, баяндауыш көбіне ырықсыз етіс тұлғасында болады, яғни мысалы жасалды, көрсетілді, анықталды, айқындалды, тағы басқалар. Бұлай болу себебі ғылыми мәтіндегі сөз нақты ситуациядағы сөзден я болмаса жалпы тілдік мағынасынан ерексіздену арқылы ерекшеленуге тырысады. Құбылыстың заңдылықтың объективтілігін көрсету, өзінің ой пікірін субъективті етіп көрсете алу үшін автор ғылыми мәтінде өзін өзі шектету тәсілін жоғарыда айтылған тілдік прагматикалық құралдардың көмегімен жүзеге асырады. Сонымен мынандай мәселені де айтуға болады деп бағаланады, деп айтылады, осылай деуге негіз бар, тағы басқа тәрізді түрді құралдар автордың тасада тұруының өзін салғырт субъект ретінде көрсетуінің ғылыми дискурс прагматикасына тән тәсілдерінің бірі болып табылады. Енді ғылыми стильді жіктелу мәселесіне тоқталайық. Я жалпы ғылыми стиль үш шағын стильге жіктеледі. Олар таза ғылыми шағын стиль, екінші оқулық ғылыми шағын стиль, үшінші көпшілікке арналған ғылыми шағын стиль. Таза ғылыми шағын стиль белгілі бір ғылым саласындағы зерттеушілер шығармаларының стилі болып табылады. Олар сол ғылым саласындағы әріптестеріне арнап жазылады. Қоғамдық гуманитарлық ғылым саласындағы ғылыми еңбектер көпшілікке түсінікті болып келеді. Сонысына қарамастан таза ғылыми стильге жатады. Оның басты себебі ондай зерттеулерде айталық әдебиетті жақсы түсінетін мәдениетті оқырманды ерен етерлік нақтылы теориялық тұжырымдар жасалып отырады. Оқулық ғылыми шағын стиліндегі шығармалардың басты мақсаты шәкірттерге нақтылы бір ғылымның негіздерінен білім беру немесе ғылымның жеке саласы бойынша тұрақты түсінік қалыптастыру. Осыған байланысты тіпті мектеп оқушыларына, жоғары оқу орындарында білім алушыларына, магистранттарға арналған оқулықтар ең бастысы жеңілден қиынға қарай, қарапайымнан күрделіге қарай деген ұстанымға сай болуы керек. Көпшілікке арналған ғылыми шағын стильде жазылған еңбектер жоғарыда көрсетілгендерден өзгеше болып келеді. Олар білім ғылымның белгілі бір саласындағы мамандарға немесе білім алуға ұмтылған жастарға емес, жалпы қауымға, жасына, интеллектуалдық дәрежесіне, ұлттық ерекшелігі мен наным сенімдеріне қарамастан кең аудиторияға арналады. Мақсаты ғылым саласындағы жаңалықтар туралы немесе елдің ішкі сыртқы жағдайы туралы көпшілікті хабардар ету болып саналады. Ғылыми стильде диалог пен монолог қолданылады, оның ішінде монологтың жетекші орын алатындығына назар аударуымыз қажет. Ғылыми стильдің ауызша және жазбаша түрлері бар. Жазбаша түрлеріне жататындар монография, мақала, диссертация, рецензия, оқулықтар. Ауызша түріне жататындар баяндама, жар сөз, лекция, тағы басқалар. Ғылыми стильдің бұл екі түрінің ішінде жазбаша еңбектер жетекші орын алады. Фонетикалық ерекшелігіне келетін болсақ, ғылыми стильге байланысты еске алатын жай еңбектердің көбіне
жазбача түрде болатын жаңа. Дегенмен, ғалым лекция баяндамасын ауша оқығанда интонация мен паузаның әдеттегі сөйлеудегі интонация мен паузадан айырмашылығы бар. Ғалым сөйлегенде белгілі бір ұғымға жаңа түсінікке ерекше екпін беріп, талдауларын интонация арқылы саралап айтады. Ғылыми стильдің лексикасы туралы сөз болғанда ең алдымен ескеретін жағдай терминдерге қатысты болмақ. Терминдік сөздер мен сөз тіркестері екі түрлі: таза ғылыми терминдер және көпшілікке түсінікті терминдер болып табылады. Ғылыми стильдің ерекшеліктерін танытатын көрсеткіштердің тағы бір түрі морфологиялық тұлғалар. Морфологиялық тұлғалардың сөз таптарына терулі болатындығы белгілі. Зат есімдердің қолданылуында қызықты жайлар кездесі отырады. Сөздердің өздері жекеше келіп, көп мағына білдіреді. Жекеше түрде қолданудың ыңғайлы тәсілі ғылыми атақ, дәрежелер мен мекеме атауларына байланысты болып келеді. Есімдік пен етістік қисыу арқылы көпше түрде жұмсалып, жекешелік мағынаны білдіретін кездері де болады. Етістік шақ категориясын стилистикалық қызметте әр алуан ғылыми стилде көбіне етістікті осы шақтағы ашық тұлғасы пайдаланады. Міне осы арада айта кететін мәселе, ғылыммен айналысатын ғалымдар, зерттеушілерге ғылыми стильді қалыптастыру үшін міндетті түрде қазақ тілінің ерекшеліктерін, оның заңдылықтарын, мысалы талаптарын білу өте керекті мәселе болып табылатындығын ескертіп өткенді жөн көреміз. Осымен дәріс сабағы аяқталды. Келесі кездескенше сау саламатта болыңыздар.